Аблязов пен Храпуновтар жазадан құтылмайды. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаров осылай деді. Әлі күнге дейін жемқор министрлер мен әкімдер шетелде тығылып жүр, алайда бұл ұзаққа созылмайды деді агенттік басшысы. Айта кетейік, 2001 жылдан бері Қазақстанда жемқорлық үшін 10 мыңнан астам адам сотталды. Олардың ішінде 2 экс-премьер, 17 төраға, министрлер мен олардың орынбасарлары, 15 облыс пен қала әкімдері, ұлттық компаниялардың 8 топ менеджері, күш құрылымдарының 8 жетекшісі, генералдар бар. Бұның барлығы адамдардың заң алдында тең екендігінің, қылмысты кім жасаса да жазадан құтылмайтынын көрсетеді, деді Қожамжаров. Олардың барлығы 8 миллиард доллардан астам қаржыны жымқырып кетті. Әрине, бірінші кезекте ұйымдасқан қылмыстық топтың жетекшісі Аблязов пен Храпуновтарды атап өткен жөн. Бүгінде олар саяси баспананың арқасында жазадан құтылып кетеміз деп ойлайды. Бірақ олай болмайтыны анық.